Сен естіген әр әңгімеде іс-әрекет белгілі бір жерде болған. Сол жер жағдайдың бір жағы болып табылады. Біз кітаптағы әңгімелерді оқып түсіну жайлы үйреніп жатқандықтан, сол әңгімелердегі жағдайлардың қандай рөл атқаратыны туралы талқылайық. Оқиға орын алған жер мен уақыт киелі кітап авторларының қолындағы маңызды құрал болып табылады. Солай ма? Иә, мұны былай түсінуге болады. Бір әңгімені оқи бастағанда бәрі жаңа. Оқиғалар желісі мен кейіпкерлер әңгіме айтылғанға дейін белгісіз болып тұрады. Иә, біз не болатынын білмейміз. Дегенмен автор бізді алдағы іс-әрекеттерге дайындау үшін оқиғалар болған жер мен уақытты қолдана алады. Бұл қалай болады? Мысалы, әңгіме сот залынан басталды делік. Енді не болады деп ойлайсың? Әңгіме қылмыс және әділдік туралы болатын шығар. Иә, солай. Я болмаса қараңғыда ескі, тозығы жеткен бүрей сипатталса қандай ой келеді? Қорқынышты бір нәрсе болатын сияқты. Иә, осылайша оқиға орын алған жер, сол сияқты жерлерде болған өзіңе таныс басқа оқиғаларға байланысты естеліктер мен сезімдерді еске түсіреді. Авторлар мұны біледі. Олар оқырманның оқиғада не болатынын күту үшін оқиға болған жерді пайдалана алады. Шебер автор оқиғалар орын алған жер, уақыт және басқа жағдайларды шығармашылықпен таңдап алады. Ол оқырманға өз ойларын жеткізу үшін оның күткеніне қайшы мәліметте білдіруі мүмкін. Бұл киелі кітапта кездесе ме? Иә, көп жерде кездеседі. Мысалы, киелі кітаптағы Мысыр сөзі туралы ойлап көрші. Ол таяу шығыстағы Ніл өзенінің бойында орналасқан ірі патшалық болған. Иә, енді киелі кітап әңгімелеріндегі Мысырға келген алғашқы адамның кім болған жайлы ойланып көрші. Ол Ыбырайым болған. Жаратқан ие оған өзіне сенім артып, жаңа жерге көшіп баруды тапсырды, және оның үрім бұтағын көбейтетін жөнінде уәде етті. Сонымен Ыбырайым жолға шықты, бірақ сол жерде қуаңшылық жайылды. Енді Ыбырайым жаратқан иеге сенім артып, уәде етілген жерде қалама, әлде сол жерді тастап өз бетімен азық іздей ме? Расында Ыбырайым уәделі жерден шығып, Мысырға көшіп барды. Ал Мысырда оның жағдайы тез қиындады. Ыбырайым өз өмірін сақтап қалу үшін Сараның өзінің әйелі екенін айтпады. Сондықтан перғауын Сараны өз сарайына алдыртып, оған үйленбек болды. Бұдан Мысыр туралы мынадай алғашқы әсер туындайды. Ол баруға қауіпті жер. Бірақ содан кейін жаратқан ие оларды сол қиын жағдайдан құтқарды. Ол Мысыр патшасы мен оның үй үшін індетпен жазалады. Сондықтан перғауын райынан қайтып, Ыбырайымды барлық иелігімен жолға шығарып салды. Сонымен осы әңгімеден Мысыр туралы не білеміз? Мысыр адамдар ақымақ шешімдердің салдарынан ылдилап барған жер. Алайда ол жаратқан ие келіп, өзінің адамдарын құтқарғандай жер. Иә, Мысырда болған келесі басты оқиға да сол үлгі бойынша өрбіген. Ыбырайымның шөберелері де бірқатар ақымақ шешім қабылдап, ақырында тағы бір қуаңшылықтың салдарынан Мысырға ылдилап барды. Олар Мысырға ылдилап барды. Ойбай. Уақыт өте жаңа ұрпақтар дүниеге келіп, Ыбырайымның үрім бұтағы Мысырда құлдыққа түсті. Сосын не болды деп ойлайсың? Құдай Мысырға әртүрлі індет жіберіп, халқын құтқарды. Болжамың дұрыс. Ыбырайымның үрім бұтағы Израиль халқы уәделі жерге қайта оралғаннан кейін, Құдай оларға ешқашан ешбір себеппен Мысырға қайтып бармауды бұйырды. Ол қиындық пен зорлық зомбылықтың орны. Сондықтан, кейін киелі кітаптағы кейіпкерлердің Мысырға ылдилап барған жайлы оқығанда уайымдағанымыз орынды. Иә, мысалы Сүлеймен өз байлығы мен билігінің шыңына жеткен кезде Мысыр патшасының қызына үйленді. Содан кейін ол Мысырдан айғырлар әкелу үшін Израильдіктерді сол жаққа жібере бастады. Бір ұрпақтан кейін Израильдің Мысырмен құрған одағы бұзылды. Мысыр Израильге тағы да зорлық зомбылық жасады. Демек, киелі кітапта сөз болған белгілі жерлер бұрынғы оқиғаларды еске түсіреді. Содан оқырман белгілі бір нәрселердің болатынын күтеді. Иә, бұл әңгімелерге қосымша мағына беретін тамаша әдеби құрал. Киелі кітап авторлары Құдай рухының жетелеуімен керемет жазбалар жазып қалдырған. Олар оқырманға бір оқиғаның болатынын күтетіндей ой туғызып, бірақ мұны кейде басқаша жалғастырған. Мысал келтіре аласың ба? Мысыр тамаша мысал. Матай жазған ізгі хабар бойынша, Иса дүниеге келгеннен кейін оның отбасы Мысырға қашып барды. Ой, бұл мәселе туғызбақ. Солай ойлаймыз. Бірақ мынаған назар аударшы. Мысыр қауіпті жер болудың орнына сол кезде паналайтын орынға айналды. Себебі отбасы кімнен қашты? Олар Ирод патшадан қашты. Ол ежелгі перғауын сияқты зорлық зомбылық көрсетті. Алайда Ирод Мысырда емес, Иерусалимде билік жүргізді. Иә, мұнда Матай Иерусалимнің Мысырға айналғанын көрсеткісі келді. Иә, мұндай жайтты киелі кітаптың түрлі жерлерінен кездестіруге болады. Бабыл, Моаб, Иендала, Бетлехем және тағы басқалар. Бұл үлкен тізім. Иә, тізім тағы да жалғаса береді. Өйткені кейде
Сол жерлер картадағы жай орынды ғана емес, белгілі бір жағдайды да білдіреді. Бірақ олар орынды да білдіреді. Мысалы, адамдар шығыс жаққа қарай көшкенде қиындық болады деп күтеміз. Себебі Адам ата мен Хауа ана Едемнен шығыс жаққа қарай қуылды. Сосын Қабыл да Едемнің шығысына қарай кезіп кетті. Кейін адамдар шығысқа қарай көшіп, Бабыл қаласын салды. Бұл әңгімелердің бәрі Израиль халқының ғасырлардан кейін шығыстағы Бабыл еліне жер аударылатынына меңзеу үшін Құдай рухының жетелеуімен солай құрастырылған. Бұл қызық құрылым. Енді киелі кітап әңгімелеріндегі жағдайдың тағы бір түріне назар аударайық. Ол уақыт, яғни оқиғалардың қанша уақытқа созылғаны. Мысалы 40 деген уақыт кезеңдері көбінесе адамдардың сенімділігі сыналатын оқиғалармен байланысты. Нұх кемеде 40 күн 40 түн күтті. Ол кемеден түскеннен кейін жүзім екті, соңында мас болды. Синай тауында 40 күн бойы Мұса пайғамбарды күткен Израиль халқы шыдамсызданып, алтын жалатқан жас бұқа жасады. Сосын израильдік барлаушылар уәделі елді 40 күн барлап сол туралы баяндады. Ал халық бас көтеріп, соның салдарынан 40 жыл бойы ен далада қаңғып жүруге мәжбүр болды. Бірақ бірнеше ғасырдан кейін 40 күн бойы айдалада сынақтан өткен Иса жайлы әңгіме бар. Алайда ол басқаша әрекет етті. Иса сынақтан жеңіспен өтті. Иә, бүкіл киелі кітапта орындар, жағдайлар және уақыт кезеңдері оқырманның жадында естеліктерді оятып, оған белгілі оқиғалардың болуын күткізу арқылы мағынаға толы болады. Жаңа келісім авторлары да осы жағдайлардың бәрін Мәсіх Исаның пейіш бағынан қуылған адамдарды Мысырдан және ен даладан жаңа жаратылысқа қалай келіп жатқан көрсету үшін тағы да пайдаланған.